Достар, сіздермен бірге мен, Жасұлан KZ. Бүгін мен сіздерге Нұрсен и Сали Пли қай канал күшті екенін көрсететін боламын. Қай канал мықты деп ойлайсыздар, достар? Бірінші Сали Пли, Сали Пли. Сали Пли арнасына кіреміз. Видео қосылып тұр ба, достар? Қосылып тұрса, басамыз. Сали Плиде 531 тыс подписчик. Ал Нұршенлда болатын болса, ал Нұрсенұлда, достар, 1 миллион 704 миллион подписчик. Нұршенұлда бір ұпай. Келесі екінші канал подписчик саны бойынша Сали Плиде. Сали Плидің екінші каналы 604 6 тыс подписчик. Ал Нұрсенұлдың екінші каналында, ал Нұрсеннің екінші каналына 374 подписчик. Демек, Нұрлайк ұтты деген сөз, достар. Сіздермен болған мен, әрине, кім? Жасұлан KZ. Қоса болыңыздар.